Қарағандының Майқұдық ауданындағы бұл алаңда осыдан 14 жыл бұрын 5 қабатты тұрғын үй болыпты. Іргетасы сөгіле бастаған соң апатты жағдайда деп сүрілген екен. Енді осы жерге 9 қабатты тұрғын үй салу жоспарланып отыр. Бірақ құрылысқа тұрғындар наразы, себебі қадаларды қағу кезінде үйімізге зақым келеме деп алаңдайды. Сондықтан жергілікті билік халық үніне құлақ асса деген өтініштері бар. Бұқараның талабын аймақтағы тілшіміз назарға алды. Майқұдық ауданындағы бұл алаңда бір кездері 5 қабатты тұрғын үй болған. Іргетасы сыз тартқан соң 14 жыл бұрын сүріп тастаған. Енді жергілікті билік дәл осы жерге 9 қабатты үй салмақшы. Бірақ тұрғындар бұл шешіммен келіспейді, құрылыс жүргізуге қарсы. Себебі қадалар қағылған кезде маңайындағы үйлерге зақым келеме деп алаңдаулы. Қада қаққан кезде жердің қозғалатыны айтпаса да түсінікті. Демек маңайындағы үйлердің құлап қалу қаупі бар. Көршілес 6-7 үйлер онсыз да әрең тұр. Сіз тартқан қабырғалары сыр берген. Түсінбеймін, басқа жер құрып қалған ба? Ең сорақысы шенеуніктер шешім қабылдағанда пікірімізді ескермеді дейді жергілікті жұрт. Айтуларынша құрылысқа қатысты қоғамдық тыңдау былтыр жаз айында, пандемияның өршіп тұрған кезінде өткен. Сондықтан тұрғындардың көпшілігі кездесу жайлы естімей қалыпты. Біз қала әкіміне жазған хатымызда құрылысты дереу тоқтатуды талап еттік. Прокуратураға да шағым түсірдік. Толық тексергенін қалаймыз. Әсіресе қоғамдық тыңдаудың қалай өткенін білгіміз келеді. Бұл жерде бір шикілік бар. Себебі ақылдасуға келген адамды көрмедік. Шенеуніктер бізбен санасып отырған жоқ. Тұрғындар қанша наразы болғанымен жаңа үй салынатын сыңайлы. Жауапты мамандар құрылысты бастамас бұрын. Барлық жағдайды ескердік, сондықтан жұрттың алаңдауына еш негіз жоқ деп отыр. Үйді тек сына қағып салу керек. Басқа амал жоқ. Ал маңайдағы үйлерге зақым келмейтініне кепілдік беремін. Бірақ тұрғындар жауаптылардың уәдесіне күдікпен қарайды. Олар өз құқықтарын қорғап, барлық құзырлы органдарға шағымданбақшы. Айта кету керек, осыдан бірер жыл бұрын бұл жерге балалардың ойын алаңы да салынған болатын. 9 қабатты үй тұрғызғанда ол сақталады деп отыр.